Қайырлы күн, құрметті студенттер. Бүгін біз сіздермен педагогика ғылымының негізгі салаларының бірі дидактикаға ауысатын боламыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз дидактика туралы түсінік, дидактиканың негізгі ұстанымдары. Дидактика білімді тиімді меңгеру, іскерлік пен дағдыны дамыту, сонымен қатар оқушылардың жеке тұлғасын қалыптастыру мақсатында нені қалай оқытуға байланысты сұрақтарға жауап береді. Дидактика термині гректің дидактикос оқыту және дидаско оқу деген сөздерінен шыққан. Бұл ұғымды алғаш рет неміс педагогы Вольфганг Радке оқыту өнерін белгілеу үшін ғылыми айналымға енгізген. Ян Амос Каменский өзінің ұлы дидактика атты еңбегінде дидактиканы баршаға бәрін үйретудің әмбебап өнері деп атаған. Және әр адамның қабілеті әр түрлі болса, бәрін қалай үйрету керек деген сұраққа Каменский әркім әр түрлі білім алады. Бұл заңды түрде қабылдану керек. Барлығынан бірдей білімді талап етпеу керек дейді. Ян Амос Каменский халық мұғалімі фильмін қарап шығуды осы жерде мен сіздерге ұсынамын. Сонымен дидактика дегеніміз оқыту мен оқудың теориялық және әдіснамалық негіздерін зерттейтін педагогика ғылымының саласы. Әл-Фараби оқыту туралы не деген? Үйрету, дағдыландыру, әрекеттендіру деген. Бүгінгі таңда дидактиканың қалыптасуы мен дамуының келесі кезеңдері бөлінеді. Бірінші кезең дәстүрлі. Дидактика 17-19 ғасырларда оқытуға басты назар аударылады. Екінші кезеңде 19 ғасырдың соңы мен 20 ғасырдың бірінші жартысы. Дидактикада оқытумен қатар оқу қызметтері ажыратылады. Үшінші кезең постмодерндік, ол 20 ғасырдың екінші жартысы. Бұл кезеңде тұлғаның тұлғалық дамуына, қоғамның талаптарына бағытталған ынтымақтастық педагогикасы тұспа-тұс келеді. Қазіргі түсінікте дидактика оқыту мен оқу мәселелерін зерттейтін ғылыми білімнің ең маңызды саласы болып табылады. Педагогиканың бір саласы ретінде дидактика педагогиканың жалпы ұғымдарына сүйенеді және өзіне тән оқыту, оқу, білім мазмұны, оқыту әдісі секілді ұғымдары бар. Дидактиканың негізгі міндеттері білімді неғұрлым тиімді меңгеруге және дағдыларды дамытуға ықпал ететін әдістер мен құралдарды әзірлеу және енгізу, оқытудың тиімділігін қамтамасыз ету, оқу тәрбие процесін оқушылардың жеке ерекшеліктері мен қажеттіліктеріне бейімдеу, оқушылардың өз бетінше білім алу және ақпаратты сыни талдау дағдыларын қалыптастыру болып табылады. Сондықтан да дидактиканың зерттеу объектісі оқу тәрбие процесі, ал зерттеу пәні оқу процесінің негізгі заңдылықтары мен принциптері, әдістері мен құралдары болып табылады. 21 ғасырда оқу ұғымының мазмұны мұғалімге арналған нұсқаулықта 5 түрлі мағынада беріледі. Бірінші, оқу дегеніміз нәтиже дейді, алынған ақпарат. Негізгі міндет бұл жерде көп білу болып табылатын білімнің сандық ұлғаюына назар аударады. Екінші, оқу нәтиже қайта өңдіруге болатын есте сақталған көлемді ақпарат, яғни маңыздысы есте сақтау. Үшінші, оқу нәтижесі есте сақталып, қажет болған жағдайда қолдануға да болатын дерек, дағды және әдістердің айтарлықтай мөлшердегі жиынтығы ақпарат жинау деген мағынаны береді. Оқудың төртінші нұсқасында оқу нәтижесі оқушының пәннің құраушы бөліктері мен шынайы өмір арасындағы өзара байланыстарды анықтай алуы, мағынаны ұғыну, мазмұнның мәнін анықтау болатын болса, бесінші, оқу нәтижесі әлемді өзгеше қырынан қарастыру арқылы танып білу, шынайылықты өзгеше түсіну және түсіндіру тәсілі деген мағынаны ашады. Осы аталған тұжырымдардың қайсысы заманауи көзқарасты оқытудың жаңа тәсілдерінің негізін қалайды? Осы тұрғыдан ойланып көрейік.
Жалпы оқытудың тиімділігі мен сапасын қамтамасыз ету үшін оқу тәрбие процесін ұйымдастыру жолдарын анықтайтын негізгі жетекші идеялар мен ережелерді қамтитын ұстанымдар, талап қажет. Яғни ұстаным ұғымының астарында талап тұр деп түсінеміз. Конфуцийдің айтсаң мен ұмытамын, көрсетсең мен есімде сақтаймын, өз бетімше әрекет етуге рұқсат етсең мен үйренемін деген тұжырымдары сол секілді Ян Амос Каменскийдің заманынан бері дидактикада қызмет етіп келе жатқан 14-тен астам ұстаным құзырлыққа негізделген білім берудің негізгі ұстанымдары ретінде әлі күнге дейін өзекті болып табылады. Мысалы, табиғатқа сәйкестік, көрнекілік, сана мен белсенділік, оқытудың реттілігі мен жүйелілігі және білім мен дағдыны меңгеру күші деген ұстанымдар бүгінгі күнде де біз үшін қызмет етіп жатыр. Дидактика педагогиканың ғылым саласы ретінде өзіндік зерттеу сұрақтары нақтыланған. Неге үйрету керек? Тәрбие мен оқытудың мақсаттары анықтайды. Кімді оқыту керек? Бұл сұрақ мектеп оқушыларының қажеттіліктерін зерттейді. Нені үйрету керек? Тәрбие мен оқытудың мазмұнын анықтайды. Қалай оқыту керек? Оқу әдістерін анықтайды. Оқытуды қалай ұйымдастыруға болады? Білім беруді ұйымдастыру формаларын анықтайды. Қандай оқу құралдары қажет деген сұрақ оқулықтарды, оқу әдістемелік құралдарды, компьютерлік бағдарламаларды, дидактикалық материалдарды және тағы басқаларды анықтауға мүмкіндік береді. Оқыту нәтижелерін қалай бағалауға болады сұрағы оқыту нәтижелерін бағалаудың әдістері мен формаларын әзірлейді. Бұл сұрақтар дидактиканы дамытуға, білім беру технологияларын жетілдіруге және оқыту сапасын арттыруға көмектеседі. Сонымен, құрметті студенттер, біз сіздермен дидактиканың негізгі ұстанымдары мен негізгі ережелеріне, негізгі сұрақтарына тоқталдық. Жалпы бұл тақырып жөнінде тереңірек түсіну үшін тағы да айтамын, Ян Амос Каменскийдің бейне ролигін қарап шығуды ұсынамын және мұғалімге арналған нұсқаулықты оқып шығуларыңызды ұсынамын. Тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.